Таң берекелі болсын құрметті көрермен, ұлттық арнада Таң Шолпан бағдарламамызбен қарай жалғастырайық. Енді біздің студиямызға кеп жайғасқан меймандарымызбен таныс болыңыздар. Болашақ біздің чемпиондарымыз деп айтсақ болады және сол чемпиондарды жаттықтырып жүрген әлеуметтік желіде жалпы спортқа, әсіресе боксқа қатысты қандай дүние көре қалсаңыз, Мұхит мырзаны көріп жүрген боларсыздар, таныған боларсыздар. Міне, жас балаларды мотивацияға жігерлендіріп рухтандырып жүрген Мұхит Амантаев бүгін біздің студиямызда. Қош келдіңіз. Рахмет жігіттер, қайырлы таң. Енді бүгінгі жалпы студиясыға таңсық емес, біздің жалпы Таң Шолпан бағдарламасының бірнеше рет қонағы мейманы болдыңыз. Рахмет, рахмет. Енді міне біздің студиямызда Арда Би, Далер және Ғалымжан. Ал жігіттер, қош келдіңіздер. Енді Мұхит мырза, осы ретте өзіңізге бірталай сұрақ қойылды ғой, жалпы мотивация туралы да, жігерлендіру туралы да. Мен сұрағым келіп отырған, жалпы осы әлеуметтік желіге деген, экранға, видеоға деген құлшыныс бұрыннан бар ма еді осы сіздің? Осыған деген қалай, енді видеоға кез келген жаттықтырушы түсе бергісі келмейді әдетте. Әдетте кадрдан тыс тек жаттығу залында сол барлық қалай назарды барлығын тек сол спортқа ана аударсақ деген жаттықтырушылардың біразын білеміз. Бірақ сізді камера қосағасы болып бірден қозғала кетіп, бірден сөйлей кетіп байқағанымыз айтасыз. Енді қара бауыр, мен енді бұл жерде, бұл мен өмірде де сондай ма? Камерада емес, енді бұл маған бәрі айтады, жа Мұхит ағай блогер дейді, мен блогер деген сөз өзім ұнатпаймын біріншіден. Жақтыртпайсыз? Жақтыртпаймын. Мен бұл өмірімнің мәні болып кеткен ғой. Мен бала кезден анау 97 жылдан бастап осындай балапандарым, батырларым секілді 10 жастан бастап мен боксқа деген махаббатым, боксқа деген, бокс деген мен өмірім екенін мен түсінгем. Енді сол уақыттан келе жатқан сосын мына жақ камера деп отырып қой енді. Неше түрлі қазіргі заманда осы балаларға тәрбие тәлім алсын деп мысалға 9 жасар, 10 жасар, 12 жасар кішкентайынан бастап үлкен дейді маған звондайды, хабарласады, Мұхит ағай сізге үлкен рахмет, Алла разы болсын деп жаңағы жақсы сөздерін айтып жатады, үлкен кісілер батасын беріп жатады. Енді өмірдің бақыты сол деп ойлаймын, Аллаға шүкір. Енді Алланың берген осындай күніне мен өзім қатты қуанамын. Бұған жеткен де бар, жетпеген де бар. Сондықтан бұл жағы камера қосылған кезде бұл жерде ештеңке жағы бәрі өмірлік қой, дұрыс нәрсе көрсін, пайдалы нәрсе көрсін. Қазір мен айтып отырмын ғой, жастар көп нәрсе, жаман нәрсе көп еліктейді, жаман нәрсе көреді. Әншілер болсын, бишілер болсын, басқасы болсын, дұрыс емес нәрсені насихаттайды. Енді қолымнан келгенше бұл, мен әрдайым айтамын ғой, сұхбат берген кезде бұл енді жалған дүниеде, енді бүгін бармыз, ертең жоқпыз ғой. Сондықтан осы қазіргі уақытта, қазіргі бар кезде немнеге соны жасамасқа, немнеге осыны жасап балаларға көрсетпеске, соны көрсін, дұрыс нәрсені пайдалансын дегендей. Енді қолымнан келгенше жасатып жатырмын, көрсетіп жатырмын. Енді Аллаға шүкір, ал жағы айтайын деп отқан, енді ол өмірімнің мәні болып кеткен ғой жағы. Ол ешқандай не емес, камерада қандай болса да өмірде де сондаймыз өзіміз. Тамаша. Енді бұрынғының бәрі мектеп бөлектеу болатын. Қазіргі енді ол жасырын емес, мектепте де бұрын мысалы ұстаз шыбықпен ұрып жүрсе де ол бала ата-анасына емес, сол ұстаздың алдында ұялып келесі жолы ата-анасы сол баланы керісінше одан бетер төпеп, ұстазың ұрса сен, демек сен қателестің, яғни сенің қателігің деп оны одан бетер, яғни тәртіпке салатын. Қазір иә, бұрында. Қазір болса енді білеміз, ата-аналар біраз шағым айтып ұстаздарға өздерінің бір сен кімсің, сенің қандай құқың бар, менің балам деген сияқты дүниелерді естіп жатамыз ғой. Енді сізде мына бокс болғандықтан, әсіресе қалай енді бір спорт түріндегі ең бір қатал спорттар түрлерінің бірі ғой. Енді кез келген уақытта адам бір жарақат алып қалып, кез келген уақытта бір соққының өзі біраз өміріне зиянын тигізіп жүруі мүмкін спорттың түрі. Сол себепті сіздің мына әсіресе әлеуметтік желілердегі жігерлендіру барысында азаматтардың бір жылап қалатын сәттері болады, эмоцияға беріліп қоятын сәттері болады. Сондай бір сәттерден кейін ата-аналар тарапынан бір шағымдану, ондай бір жағдайлар кездескен жоқ па? Өте орынды, тамаша сұрақ. Бұл сұрақты ешкім қойған жоқ еді осы уақытқа дейін. Бұл жерде былай ғой, иә, расында да бізді бала кезде қалай тәрбиеледі. Мен өзімді мысалға әкемді көрсек, әкеміздің көлеңкесінен қорқатынбыз. Қазір өзім 3 балам бар. Мысалға балаларымызды алақанда ұстаймыз да, бірақ сол әкемізден қалған тәрбиені сол балаларға дұрыс жағынан көрсетсем екен деймін. Жаттықтыру жағынан, бапкер жағынан дәл солай. Біздің кезімізде де өте қатал болды. Мысалға 100 бала болса, 100 баланың ішінде мысалы ойбай, жа ағайын көзіне көрінсе екен, ағай бір қарап қалса екен деп, жоқ, ағай бір қарап қалса, басымыздан сипалып қалса, ох, ағай қарады маған деп ұрысып айқайласа, жанымыз кіріп, денеміз қышып, о, ағай ұрысты бізге дегендей. А қазіргі таңда, қазіргі уақытта мысалға маған балалар келді, 100 бала, мен енді қолымнан келгенше
физически 100 балаға енді шаршайсың да, бірақ 100 балаға бәріне бірдей қарауға тырсам да, сонда жағы орсып, айқалап, анаған орсып, мынаған бүкіл энергия, эмоция өте күш-қуат көп кетеді ғой балаларға. Олармен тағы жұмыс жасайсың, лапа қаласың. Сонда жағы кейбір балалар орсып айқаласын жағы, көңіл күйлерін түсіріп, келесің жаттыға келмей қояды да жағы. Мен сонда айтамын да, ё-моё, сендер қалай деймін да, сендер қайтып мен ұрысқан сайын бейт тұру керексіңдер ғой. Біздікі сол жағалауда. Сосын сол жағы бізде өз контент сонда, енді Аллаға шүкір, балалардың көбісі қарын тоқ. Жаңа джиппен келеді, джиппен алып келеді, былайша айтқанда өмірге деген мотивациялары кішкене аздау да. Бокста андай аш бала келеді. Қарын аш бала, өзіміз боксқа солай барғанбыз. А кейбіреулер бар жаңағы қарын тоқ балалар, бірақ оларда егер де мен сәл-сәл жұмыс дұрыс психологиялық тұрғыда жұмыс жасасам, ары қарай алып кетеді. Аллаға шүкір. Соны айтайын деп отқан мен сабаймын жаңағы. Қамшы мен сабаймын, ұрам атанады жаңағы ашуым келсе. Өйткені мен сондаймын. А, ата-ана маған талай ата-ана сөйткен. Мен айтамын, пожалуйста, ұнамай ма, балаларыңыз алып кетіңіздер. Не көп Астанада бокстал көп. Пожалуйста. А қалама қалсын істесін. Мен де ұрсам айқалым. Өмір бұлардың балаларын қазір сипалай берсек, не қылай берсек, өмірге деген қиыншылық жа еңбек етіп отқан бір дұрыс жағынан көрсетпесек, бұл өмірлер де өседі ғой. Әкешесі өмір бақи қасында болмайды. Сондықтан бұларға дұрыс жағынан түсіну керек ғой ата-аналар. Сосын балаларға жағы айтамын, бұларға қазір еңбек етіп жағы ұрып соғып отырық па? Сипалайтын жерде сипалам, еркелететін жерде еркелетемін. Ұрсатын кезде ұрсам, қамшымен сабайтын кезде сабам, аямаймын мен балаларымды мысалға. Соны айтайын деп отқан ата-аналарына түсіндірем. Ұнамай ма? Есік ашық. Көнесіздер ме? Пожалуйста. Қандай бала болсын, анау бастықтың пәленшесі болсын, анау министрдің баласы болсын, мен қарамаймын ондайға. Бәріне бірдей қараймын. Ойбай анау мынаның баласы оған бағын басын сипалау керек, мынаған ұрсу керек деген жоқ менде. Бәрі бірдей. Сондықтан ертеңгі күні болашағымыз осылар. Есілерде осыларды дұрыс тәрбие бермесек, басынан сипалай беретін болсек, еңбек анау маңдай аққан термен бәрін еңбекпен келетін үйретпесек өте қиын болады. Сондықтан бұларға дұрыс тәрбие беру керек, еңбек ету, үйрету керек. Сосын бұлар, мен бұларға әрдайым айтамын, спортта, бокста ең басты мақсат, ең басты мәселе тәрбие, ең басты адами құндылық. Бұлар жігіт болғаннан кейін осы жігіттік қасиеттен рухтарын шығару, үлкенді сыйлау, кішіні сыйлау деген сияқты. Ертең күні бұлар өсіп алып, жағы чемпион болып отса, ағайын жағы еңбегін берген тәрбиесін ұмытып кетіп отса, мұрындарын таң қайтып жағы машинамен былай өтіп кетсе, онда ондай чемпион болғандардың, бұлардың өмірде үлкен болғандардың кімге керегі бар? Маған бір тиынға қажет жоқ. Ең бастысы сол қарапайымдылық. Егер бұл өскен сайын қарапайым болып, тек қана спортта чемпион болмай, бұлар ертең өмірде де үлкен дәреже. Мен 100% сенімдім, осы балаларым арасында біреу министр болады, біреу мысалға, мен әрдайым айтамын ғой, қазақтың жағы анау Toyota дейміз ғой, Япон машинасын. Қазақтың Toyota-сын шығаратын мүмкін араларында сен шығарсыңдар. Apple iPhone ұстаймыз телефон. Араларында сол Apple Қазақстан Apple-ын шығаратын сен шығарсың балам мүмкін. Ертең күн соны шығарған кезде осы айтқан менің тәрбие тәлім жағы айтып отқан сөздерім мынаны қалатын болса, ертең бұл неғұрлым көтерілген сайын анау аспандағы жұлдызды қолмен ұстауға дәрежелер жеткен кезде сол кезде келіп бұлар, Мұхит ағай, сіздің осы кезінде айтқан сөзіңіз неше түрлі қиындықтар болған, бірақ соның бәріне төзгенбіз, соның бәрін жеңе білгенбіз, спорт көмектесті, сіздің сөзіңіз көмектесті деп маған келіп отырса, мен үшін бақыт сол. Сондықтан ең бастысы спортта үйрететін тәрбие, адами құндылық. Ешқашан қанша көтеріл, қанша мықты бол, қанша жұлдыз бол, патша бол, хан бол, бірақ қайдан шыққанды ұмытпа. Сондықтан ең бастысы сол, ал чемпион бола ма, олигарх бола ма, это уже на втором плане, Алла аман. Енді таңғы мотивация дәл осындай, қымбатты көрермен, бірер минуттан кейін қазір үзілейік, содан кейін жаттықтырушының ойын білдік. Ал жаттығып жатқан азаматтар не айтады екен, шәкірттер не айтады екен, оны бірер минуттан кейін білеміз. Ұлттық арнадан алыстамаңыздар, қайта қосыламыз. Таң берекелі болсын қымбатты көрермен, Ұлттық арна таң шолпан. Енді спортқа қатысқысы келіп жүрген, болмаса әлі бара алмай жүрген үйде кішкентай азаматтарыңыз бар болса, экранға қарай жақынырақ жақындаңыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта мотиватор, рухтандырушы деп айтайықшы, жаттықтырушы Мұхит Амантаев және шәкірттері. Енді жігіттер, жаңағы ұстаздарыңның ойын білдік, ешкімді аямаймын деді, төпейтін жерде төпеп, ұрсатын жерде ұрсып, жылататын кезде жылатып, былайша айтқан кезде нағыз еркекше тәрбие беріп жатырмын деді. Енді ғалымжан, өзіңнен сұрап бастайық, жалпы осындай бір тәрбие үйіңде де бар ма? Үйіңде әкең дәл осындай қатал ма? Мұхит ағай сияқты? Әкем де осылай маған Мұхит ағай сияқты айтады, көп деген андай рухтар береді. Мұхит ағайдың тренерін айтқан тілін ал деп, сені чемпион қып шығарады. Яғни Мұхит ағаларың ұрысқан кезде ешқандай да жасқанбайсыңдар, иә? Иә, арасында болады. Арасында не болады? Енді кейбір балалар жылайды. Кейбір балалар жылай ма?
Сосын жылаған кезде Мұхит ағаң не деп айтады мысалы? Болды ма сондай бір қатты соққы қалып қалып, болмаса бір қалай бір жаттыққан кезде дұрыс нәрсені жасай алмай? Я болады. Қалай қабылдайсыңдар? Жақсы болады, бірақ айт-айт болады, қысылмасын. Қысылма, бәрін айт. Ұнамаса ұнамайды деп айт. Бәрі көрер мен білсін қалай екен. Ұнайды бәрі. Ардаби, неше жыл болды қатысып жүргенің? Бір жылдан. Бір жылдан асты? Көп нәрсе үйрендің бе бір жылда? Иә. Иә? Нешінші сыныпта оқисың? Жетіге ауысам. Жетіге ауысасың? Енді мына бокс деген дүние бөлек, бұл жаттығасыңдар ғой. Ал мына мектептегі төбелес деген дүние ол басқа нәрсе. Енді иә, Мұхит ағаларың мысалы қалай ұрсады? Мектепке барған кезде де бір төбелес, біреу ұрса, соққы қайтарыңдар деп айтады ма? Қандай нелер тәрбие береді? Айтпай ма? Тек жаттығуда, тек залда барлығын жасаңдар деп, иә? Иә. Күніне қанша сағат дайындаласыңдар? Күніне 2 сағат дайындаламын. 2 сағат дайындаласыңдар, иә? Терлейсіңдер ма кіргеннен бастап соңына дейін? Иә. Жылаған кездерің болды ма Мұхит ағадан ұрысқан кезде? Жоқ. Болған жоқ ондай? Жоқ. Жеке басым жылаған жоқпын мен десіз ғой. Мен жыламаймын дейсің ба? Енді батырларымызды рұқсат болса ортаға шығарып, кішкене бір мен де бір бұл батырлардан жаттығу алайын. Боксқа ондай қатты аса қатысым жоқ. Енді жігіттер келіңдер ортаға қарай. Келік. Енді бұл балаларымда тағы да ардақ қазір жарыс. Сағат 10-да жарысқа шығады. А, жарысқа нағыз бабында екен онда. Үшеуі де шығады. Так. Так. Кім ұстайды? Өзің ұстайсыз ба? Иә, өзім ұстаймын. Келіңіз, өзің ұстайсыз. Ғалымжан деген балам, кел балам, кие қош. Арамыздағы ең тәжірибелі ғалымжан ба? Үшеуі де тәжірибелі. Үшеуі де. Ондай жоқ. Ондай жоқ, аха. Үшеуі де тәжірибелі. Болашақ, болашақ біздің чемпиондар ғой. Алла қаласа. Иә. Алла бұйырса. Алла жаса мен дәл осы сәтті пайдаланып қолына кигізіп жіберейін ертең. Кигізгенде ғана ардақ мына ішіне саласың да мына тартасы үстіне қарай. Сөйтіп былай қатты қысып жібересің ба? Тәрбие осыдан басталады. Так, еп, бісміллә. Алла апа есімде болсын, бірінші мәрте бір осы таңшалпан бағдарламасына енді киіп ем. Иә, бұл бізде кәдімгідей анау қателеспесем біздің чемпиондарымыздың сыйға тартқан. Иә, қолтаңбасы тұр екен біреу. Қолтаңбасы тұр, иә. Не көрсетейік? Ең бірінші алып киген кезде, ең бірінші мысалы бала мүлдем спортқа, боксқа қатыспаған. Бірінші келді. Сол кезде неден бастайсыздар? Неден бастағанда бұл жерде бірінші аяқты дұрыстаймыз, стойкіңді ұстап аламын. Аяқты, сосын қолын жағы стойкаларын дұрыстаймыз. Ең бастысы жағы дұрыс жүру. Дене бітім бәріне мән береміз. Сосын дене бітімі бәрі қол бәрін дұрысталғаннан кейін бұл жерде жағы өте бапкер өте болу қиын ғой негізі. Қаншама энергия, күш қуатын балаға кетеді. А бұндай балалардың қаншамасы келеді Аллаға шүкір. Әр балаға өзінің энергияны аласың да. Бірақ мен әрдайым былай жұмыс жасаймын. Энергияны беремін де бұлардан 2 есе, 3 есе энергия аламын өзім. Сол сөйтіп аламын да. Өйткені солай бұлардан жастанамын өзім. Бұлардың қасында жүріп мен жас боламын. Мына алдын қолмен тіке ұруды үйренеміз. Одан кейін оң қол тіке ұруды үйренеміз. Одан кейін тіке соққыларды үйренгеннен кейін аяқ қол бәрі дұрыстайын боковой үйренеміз. Сосын боковой. Одан кейін астынан деген сияқты. Бұның бәрін үйренген мына жағын астынан бауырға ауру деген сияқты осының бәрін үйренгеннен кейін уже жайлап жайлап ақырындап осының бәрін қосамыз қорғану тойка басқа нәрсе иә екі соққы үш соққы қорғану қайттан қайтару деген сияқты қорғанып үшінші алдыға қарай шабуыл деген сияқты кәнекей мен соны көрсетіп жіберейік кәнекей ал кеттік бір екі баламын бір екі бір оң қол баламын оң қол левый сбоку қос баламын и бауырға қосып жібер баламын қайттан баку басасың жылдам оң қол кірмей қайта жылдам мә ғалымжан мен екі соққыны ұрататын сияқты жылам жылам оп оп саспа оп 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 жылам оп тастай бер апа апа қорғану тәсілі дәлер мен ардаби басын бүйтпей безеп қояды өзі опа тағы да бір мәрте соңғы мәрте де боламын айттанам осылай бәрекелді тамаша тамаша керемет енді кімге дәлерге береміз бе ардабиге біреуге кигізейік енді Мұхит мырза одан бөлек енді мына тәрбие жайлы айтып жатырмыз ғой және де сіздің бір байқағаныңыз тілге қатты мән береді екенсіз қазақ тіліне әрине қазақша сөйлеңдер әрине мына жыл біздің ата бабамыздың бізге мынау қасиетті мекенімізді сыйға тартып осы бір егемен елде өмір сүріп жатқанымыздың барлығы сол ата бабамыздың арқасы ғой енді бұл жастарды яғни рухтандыру осы жігерлендіру мақсатында жаңа айтып жатырсыз даллер міне енді үйренейін деп жатыр сәл қалды деп осы бір келген беттен бастап бірден азаматтарға осы жайлы түсіндіре бастайсыз ба әлде кішкене мына боксқа үйретіп қызықтырып барып бірінші мәселе орыс тілінде сөйлесе сразу қазақша мен айттым ғой жаңа бірінші спорт деген ол ең соңғысы біріншісі тәрбие тәлім
Bizim Kazak yüzümüzün salt dastürünün de katta ustanmasak da bırak yiyin birinci maksat Kazak dilini bilu. Bilu. Orşa, eğer de ors kele de oman. Ben aydım, en sen orşa, ben Kazakşa söylemeyi sen tüsünü göreksin. Orşa söyleme, ja, Kazakşa söyleme sen de. Ben orşa, Kazakşa söyleme sen orşalap cevap beri verdim. Kazak tili birinci orında. Kazak tilin bilu. Şimdi bunu Allah'a şükür bir ayta da ocağı. Tesis ayıp çürüyün. Bunu bükül elde, bükül alemde ayta da. Orsların var, baskasın var. Biz alemde 9 orda oturamız. Yer teritoriyası manşı. Bizim sanımız 20 milyon. Japon memleketi 40 kentay. Ostrov 100'den astan milyon. 40 kentay. Evropada kançama, İtalya bar, İspanya, Fransa bar. 70 milyon, 60 milyon. Kallar kışkentay bizim. Jambul oblısı, Taraz oblısı sekti memleketi. Bizden memleket 20 milyon halk turamız. So 20 milyon içinde 10 milyondan astan kazakşar taza basın kosqanda. Biz жаңа айтады ғой, ойбай мал баққан, қой баққан, жылқы баққан дейді. Біз мал бағып, жылқы бағып, ондай мен аламайтын едік ондай жерде. Біздің ата-бабамыз батыр болған. Мен өзім Жаңабай ұлы жүзмін. Менің атам Мәмбет баба болған. Мәмбет бабадан Байзақ Байтерек деген, Мәмбет деген бабамнан тараған. Мәмбет баба Абылай ханның серігі, досы, қолбасшысы, армияның генералы болған. Соның прямой потомкінде. Мысалы біз әр қазақ өзіміздің ата-бабаларымыздың мықты сондай Batır, ulularımız go biz. Sonuctan Allah'a şükür. Biz mıhtı yelmiz. Biz kança konak jaylı bolayık, ne bolayık. İyi, biz sondayımız. Bırak biz aşımızga tese, biz şaş şüremiz. Jası, aşı jaylı atpaya koyuk. Bugün tanıştarda köngül kötürü jaylı aytamız. Yende, batırlar kelgen vaqtta, mısalı, yende, erkim ikim ertürlü go. Tabiqat ertürlü erkim, ya. Sportka degen erkim, qalay, ertürlü köz qarasıpen qaray. Yende, en kısqa merzimde, jarısqa birden şıqaru üçin, kança vaqt ketet şamamen? Енді әр балаға байланысты. Жаңа айтып отырмын, кейбір балада жекпе-жектің IQ болады. Орысшалап айтқанда Байцовский IQ дейді ғой. Жекпе-жектің IQ деген сөз мысалы балаға тайминг дейді ғой, сезіну, иә. Иә, сезіну, о, дұрыс айттың бауырым. Мен оған бір мәрте айттым ба? Бұл мысалы бір ұр деймін мысалы, аяқ қол дұрыстайын бұл чётка мысалы. Мен оған айтамын, балам, бір ұр деймін. Хоп, бір ұр. Бір екі ұр деймін. Хоп, бір екі ұр мысалы. Бір екі сбоку. Айтқан нәрсені тез алады да, а кейбір балалар бар. Оған мын мәрте айтасың да, ол стойкасы былай тұрса, былай тұрады. Былай тұрса, былай тұрады. Шашын ағырып кетеді олар, шуны жұмыс жасау невозможно да. Вот сондай отжимание жасамайды элементарно. И отжимание жасамайды. Вот сондай балалардың бір бәле шығарасың да, ертең сол бала элементарно отжимание жасап, мынау бүйтіп тұрған кезде дұрыс тұрып қолған деген сәл біліп атса, қуанасың да, не зря, значит, бапкер болып жүрсің деп ойлайды. Бекерден емес. Иә, бекерден бекер емес. Сондықтан бұл жерде мына Аллаға шүкір. Неше шарсы қазір? Мынау біраз жасқа қатысып тұрады. Алла мақтап берсе, уже жайлап-жайлап қазір кадеттер, младший, кіші жасөспірімдер. Жасөспірімдер арасында чемпионат қастанға уже бұлар тіркелінеді балалар. Сондықтан жаңа айтайын деп атқан қазақ еліміздің батыр ұлдары осылар ғой қазіргі уақытта. Сондықтан қазақ тілін білу керек, бұлар мықты болу керек. Ертеңгі күні біздің болашағымыз осылардың қолында. Сондықтан осыларға дұрыс тәрбие беру керек. Ал Ардабек, кеттік өнеріңде. Оп. Боковой балам. Прямой балам. И печень балам. Үш соққы жылан балам. Бам, бам. Жылан. Та-та-та. Жоқ, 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 асықпай. Оп. Жылан, секірмей қой, секірмей қой. Оп. Бам-бам-бам. Жылан. Бам-бам-бам. Ипана, ипана. Соңғыдар. Бам-бам-бам. Еще раз бам. Бам-бам-бам. Еще раз жылан. Бам-бам-бам. Еще раз жылан. Хорошо, балам. Жақсы, тамаша. Жарайсыңдар, жігіттер. Сәттілік тілейміз. Рахмет. Чемпиондық тұғырдан, жалпы жарыс тұғырының ең биік шыңынан көріне берсін. Енді біз әлеуметтік желіде көп нәрсені көріп жүрміз. Жастарға деген, балаларға деген қарым-қатынасыңызды, оларға деген тәрбиеңізді. Сол себепті осы біздің шынайы кәдімге балаларды рухтандырып, жігерлендіріп, тек қана спортқа емес, біздің елімізге деген, тілімізге деген құрметімізді арттырып жүрген үшін алғыс білдіреміз. Бірақ мынандай дүние, бала ол кез келген уақытта өзінің қалай айтсақ бір іштегі намысы болады. Иә, іштегі бір басқа бір жазсам, мен одан да бір жақсырақ жазсам, одан да бір күштірек істесем деп. Жаңа қарап отырмын Даллер. Ана екеуі жасаған кезде мен де көрсетсем екен. Даллердің де бір рұқсат болса, өнер паш етіп жүрейік, содан кейін барып. Сіздерде уақыт болса, біз көрсетеміз ғой. Біз оған бір минут болсын, екі минут болсын уақыт табамыз Даллер үшін. Даллер көрсетші. Бағдарлама бітіп қала ма деп қорқып отырып қой уақыт. Қазір айтпесе, рахмет. Ата-анасы, ата-әжесі ренжіп. Иә, біздің баламыздың да өнері бар деп. Рахмет, рахмет. Осыны элементарно осындай нәрселерді байқап алсын. Мынау Қазақстан ұлттық телеарнасы жасай берсін, қазақ жігіттері жасай берсін. Кел бала. О, міне, бір о. Айтып тұрмын ғой, Даллер жігерлеп тұр деп. Қарсы, бір бала. Оп, қарсы. Бір екі бала. О. Қарсы, бір екі бала. Мә. Бір екі бала. Ей. Ей. Қарсы, ей. Қарсы, ей. Қарсы, ей. Ай, Даллер. Жарайсың, жарайсың. Азамат, еркек.
Кымбат көрермендер, мине биздин бүгүн студиямызда болган жас өрендерди, жас батырларды жигерлендирип жүргөн жаттыктырушу Мухит Амантаев, энди андай болду го, кезиген аке бир өзүнүн боюнда жетпеген арман өзүнүн баласы жетсе экен, өзүнүн шакирттери жетсе экен деп, сиздин бир боюңузда сондай бир рухту сезинем, сондай бир шакирттерим чемпион болсо экен, олимпиада шыгынан бийигинен көрүнсө экен деп, жигиттер келиңдер ортага жаттыктырууга, орталарына келиңдер. Бүгүнкү жарыста тек гана сәттілік тилейбиз. Және де енді алдағы уақытта жатты тұрсаң сияқты стильді киініп жүріңдер. Бұлар болып түседі. Ол да бұйырса болады. Біздің студиямызда әрдайым дәл осындай жас өрендерді біз батырларымызды көруге дайынбыз. Ардақ бауырым, сөзім бөліп жүріп кешір. Саған үлкен рахмет. Мына жасың кіші бірақ өте ақылды, сондай иманды, мықты қазақты жігіт екенсің. Мына балаларға сөз беріп, жай элементарно ана бала қалып қалды ғой деп, әр балаға көңіл ғой. Өзің ісің алға баса берсін, шақырғандарына үлкен рахмет, соны айтқым келді. Басы біздің ұжым. Таңшолпан жасай берсін, ұлттарына жасай берсін. Қазақстан жасасын. Ұлттарында дәл осындай батырларымыз чемпиондық белбеумен, чемпиондық медальмен біздің студиямызға келетін болсын, қымбатты көрермен. Өрендеріміз батырларымыз жасай берсін. Рахмет. Қымбатты көрермендер, алыстамаңыздар, бір минуттан кейін қайта қосыламыз.